Саламатсыздар ма 193 топ студенттері. Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы кернеу мен токтың активті және реактивті құрамдас бөліктерге бөлінуі және оларды тізбекте анықтау. Мақсаты кернеу мен токтың активті және реактивті құрамдас бөліктерге бөлінуі және оларды тізбекте анықтауды түсінеді. Күтілетін нәтиже кернеу мен токтың aktifti және reaktifti құрамдас бөліктерге бөлінуін және оларды тізбекте анықтауды біледі. Құрамдас бөліктерді тізбекте анықтауды түсінеді. Тізбекте анықтауды практикада жұмыс кезінде жүзінде қолданады. Бағалау критерийлері. Бірінші тапсырма. Қуат реактивті және айнымалы қуатты және тұрақты қысқартулар. Қуат реактивті және қуат айнымалы және тұрақты қысқартулар туралы толық біледі. Қуат реактивті қуат айнымалы және тұрақты қысқартулар туралы толық білмейді. Екінші тапсырма. ПВО әдісі бойынша әдісін қолданып кестедегі сөздерді үш тілде жаз. Бірінші тапсырманы түсінді, жаңа сөздерді екі тілде атауын жазды. Тапсырманы түсінді және жаңа сөздерді үш тілдегі атауын тапты. Үшінші тапсырма. Активті қуат. Aktivite kuat dediğimiz niye toluk bilmeydi? Aktivite kuat dediğimiz niye toluk bileydi? Bağalı uç kalası 0'den 49 aralığında kanakattan aralıksız, 50'den 69 payız arasında kanakattan aralık, 70'den 89 payız arasında jaksı, 90-100 payız arasında üzdük. Kuat bu elektrik tizbegindeki кернеу мен токтың үйлесуі техникалық тұрғыдан алғанда бұл электр энергиясының электр тізбегінде берілу жылдамдығы. Бұл энергияның берілу жылдамдығы. Айнымалы және тұрақты қысқартулар көбінесе электр қуатының жүйелерінде ауыспалы және тұрақты ток ретінде қолданылады. Екеуі де электр энергиясын беру үшін қолданылатын әртүрлі ток түрлері. Белсенді және реактивті қуат электр энергиясының жүйелеріндегі энергия ағынын сипаттау үшін қолданатын ең көп таралған екі термин. Белсенді қуат дегеніміз қарапайым ток тізбегіндегі кернеу мен ток синусоидалы болып табылады. Бұл толқындық пішін синусоидалық жақын ұқсайды. Таза резистивті жүктеме кернеу және ток олардың полярлығын бір уақытта және әр сәтте өзгерткен жағдайда мәні оң болады, яғни токтың бағыты кезеңдік түрде өзгермейді. Бұл жағдайда ток белсенді қуат беріледі. Белсенді қуат бұл нақты қуат, ал реактивті қуат нақты қуатты беру үшін қолданылады. Белсенді қуат немесе нақты қуат бұл айнымалы ток тізбегіндегі нақты тұтынылатын қуат мөлшері. Қарапайым тілмен айтқанда таратылатын күш белсенді қуат деп аталады. Ол ватт, мегаватт, киловатт пен өлшенеді. Реактивті қуат дегеніміз не? Таза реактивті жүктеме жағдайында кернеу токтан тыс болады. Кернеу мен токтың мәні әр циклдық жартысы үшін оң, ал екінші жартысы үшін теріс. Бұл қуат көз мен жүктеме арасында үздіксіз кері және кері ағып тұрады. Нәтижесінде реактивті қуат жүктемеде болады. Қарапайым тілмен айтқанда реактивті қуат дегеніміз пайдаланылмайтын қуат, немесе кез келген пайдалы жұмыс үшін пайдаланбайтын кернеу мен токтан болғанда болады. Пайдалы қуат ол жылу ретінде бөлінетін энергия нәтижесінде пайдалы болады. Реактивті қуат керісінше бұл тұрақты ток көзімен жүктеме арасында айнымалы және айнымалы токты шамасы. Бұл айнымалы ток тізбегінде немесе жүйеде тиімді жұмыс жасау үшін пайдаланылмайтын қуатты білдіреді. Белсенді қуат жүктеме кезінде фазада, ал реактивті қуат жүктемеде кезінде фазадан тыс болады. Ал реактивті қуат бұл жұмыс үшін тікелей қолданылмайтын қиялдағы қуат. Оның орнына үнемі ол алға артқа секіреді. Нәтижесінде ток таратылады кері және кері қайтарылатын ток ешқашан пайдалы жұмыс пайдаланылмайды жұмыс үшін. Және реактивті қуат деп аталады. Белсенді қуат бұл доңғалақтарды бір жерден екінші жерге
тасымалдау үшін қолданылады. Белсенді қуат және реактивті қуаттың сызбасы. Калеева әдісі бойынша кестедегі сөздерді үш тілде жаз. Қорытынды. Қорыта келгенде қуат айнымалы және тұрақты қысқартулар деген не екенін білдік. Сонымен қатар активті және реактивті қуаттың не екенін, қайда, қандай кезде, қайда, қай жерде болатынын қолданылуын білдік.